Облыс орталығы мен іргелес Кенжекөл ауылының іргетасы қаланғанына биыл 95 жыл. Бүгінде адам саны артып, көркейіп келе жатқан елді мекендердің бірі. Дүбірлі тойға орай мешіттің жаңа ғимараты пайдалануға беріліп, аламан ат бәйгесі өтті. Ауылдағы мешіт алғаш рет 1996 жылы ашылған екен, алайда ғимарат ескіріп, іші де тарлық ете бастаған. Осылайша 95 жылдық торқалы той аясында демеушілер есебінен жаңа ғимарат салынды. Ескі ғимаратта намазхандар намаздар оқып жүрген. Бірақ әрине қазір уақыт енді дініміз алхамдар таралып жатыр, намаз оқитындар көбейіп жатқан соң, мына жаңа мешіттің болуы заманның талабы болды. Сондықтан да Алла разы болсын, бір ағамыз бастап, қалғандар қостап, былай айтқанда бұл жерде әрине осы жаңа ғимаратты мешіттің ашылуы салуына барлық халық болып қолдады. Әкімшілік болсын, кәсіпкерлер болсын, осы ауылдың тұрғындары болсын, әрбір адам баласы өз үлесін қосты. Тойға келген құрметті қонақтар да жұртшылықты жаңа мешіттің ашылуымен құттықтады. Кенжекөлдің тарихын алсақ, біз бірнеше жылдар бұрын осы жерде көптемелеген жер бар, Чигирин деген өзен бар. Сол жерде Султан Мамбет деген ханның ставкасы ашылған екен. Сонда болған екен, бірақ со кезде осы тарихты көтеріп, со жерде үлкен осы Кенжекөл аумағында осы бүкіл осы өңірге хан болған Султан Мамбеттің ставкасы болсын. Сондықтан жастар да үлкен де кім білмейді, соны білсін деп айтқым келеді. Шара әрмен қарай көкпар додасына ұласты. Май, Ақсу және жаңадан құрылған Кенжекөл жастар командасы өздері мықтыны анықтады. Тартысты өткен доданы көпшілік бастан аяқ куә болып, палуандардың таңғажайып салымдарына қол соқты. Мына спортшыларға сәттілік тілеймін, жеңіске жете берсін. Осы мына 2005 жылдан бастап біз осы Кенжекөл ауылында ат бәйгесін ұйымдастырып жатқанбыз. Көкпар бәйгі барлығы сол кезде Кенжекөлдің тұрғындары барлығы жалпы болып көп қатысып, сондай өздері сондай жақсы көреді ат жарысын, спорт дегенге сондай халқы сондай ұйымшыл халық. Кенжекөл ауылында бүгінде 10000-ға жуық халық тұрады. Елді мекенді көркейту жолында биыл бірқатар іс-шаралар атқарылған. Биыл көптеген абаттандыру жұмыстары жасалып жатыр. Қаладан, облыстан қолдау бар, қаражаттар беріліп жатыр. Жарықтандыру болсын, жолдарды асфальттау болсын, және парк пен скверлерді істеу сондай жұмыстарға қаражаттар беріліп жатыр. Жарықтандыруға келетін болсақ, бізде 99% жарықтандырылған. Жолға керек болсақ 91%-ға асфальтталды біздің ауыл округ 91%-ға. Бүгінгі таңда Кенжекөлде мектеп пен балабақшаға сұраныс бар. Бұл мәселе бойынша алдағы уақытта жобалар жасалып жатыр. Кенжекөл ауылының 95 жылдық мерейтойын аламан ат бәйгесі қыздырды. Жиыны 12 сәйгүлік 23 шақырым қашықтықта бақтарын сынады. Бәйгенің бас жүлдесіне 1 миллион теңге тігілді. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, ЕРТС ақпарат.